Атом электростанциясын салу энергетикалық қауіпсіздікті қамтамасыз етудің ең тиімді жолы. Бұл туралы дүниежүзілік ядролық қауымдастықтың вице-төрағасы Богдан Зроник арнамызға берген сұхбатында айтты. Көмір жағып, энергия өндірудің шығыны мен экологиялық зардабы көп, ал реакторлар ауаны ластайтын қалдықтарды шығармайды. Атом станцияларымен салыстырғанда химия зауыттарында апаттар көбірек болатыны тағы бар. Әрине, бастапқы кезеңде станциялардың жұмысын жолға қою үшін ірі көлемдегі қаржы керек. Дегенмен, бұл реакторларды орнатудың жалғыз кемшілігі дейді халықаралық сарапшы. Әуелде инвестиция салу керек, бірақ кейін электроэнергиясының құны әлдеқайда төмендейді. Кез келген өнеркәсіп тоқпен жұмыс істейтіні анық. Оның бағасы арзандаған сайын өндірілетін тауардың бағасына да әсер етеді. Демек, ел экономикасы өрлей түседі. Богдан Зроник осы тұрғыда Чехияның тәжірибесінен мысал келтірді. Айтуынша, чехиялықтар жасыл энергетиканы қолдап, көміртектің ауаға таралуын азайтуға барын салып жатыр. Елде 4 жаңа реактор орнатылады. Мұны халықтың өзі ұсынған екен. Қазір әлем бойынша жұмыс істеп тұрған станциялардың барлығы қауіпсіз жұмыс істеп тұр. Ол қауымдастықтың ұдайы бақылауында. Мұны чехиялықтар жақсы біледі. 70% атом электр станцияларын салу керек дейді. Олардың арасында тұрғындар да, саяси көшбасшылар да бар.